Баршаға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге тез дайын болатын кешкі ас дайындап көрсететін боламын. Ол үшін алдымен барлық қоспаларымызды турап дайындап аламыз. Алдымен етімізді 4 бұрышты етіп турап аламыз. Bir kесе етімізді турап алдық, енді пиязымызды турап алайық. Енді 4 картопымызды 4 бұрышты етіп турап аламыз. Қалауларыңызға қарай петрушка қоссаңыздар болады. Міне барлық қоспаларымызды турап дайындап алдық. Бізге томатная паста қажет болады. Алдын ала қысып тұрған майымызға етімізді салып қуырып аламыз. Етіміз аздап қызарғанша қуырдық. Енді пиязымызды саламыз. Енді артынан петрушканы салып аздап қуырып аламыз. Артынан картопымызды салып қуырамыз. Томатная паста саламыз, немесе қызанақ салсаңыздар да болады, өз қалауларыңызға қарай. Барлық қоспаларымызды салып алдық, енді тұздықтар саламыз. Тұздықтарды өз қалауларыңызға қарай салсаңыздар болады. Мен тұз, аздап зира салдым. Аздап жылы суымызды құйып аламыз. Мен су құйып алғаннан кейін дәміне қарай тұз салдым. Тұзды су құймай тұрып та салсаңыздар болады. Су қайнағаннан кейін отты баяулатып, бетін жауып қоямыз. Оған дейін біз қамыр илеп аламыз. Аздап ұнымызға 1 жұмыртқа, 1 шай қасықта тұз салып, суымызды аз-аздан құйып, қамыр илеуді бастаймыз. Міне қамыр илеп алдық, енді бетін жауып аздап демалтып қоямыз. Міне мен қамырды 10 минуттай демалтып қойдым, енді қайтадан илеп аламын. Екінші рет илеп алғаннан кейін тағы да 10 минутқа демалуға жіберемін. Демалған қамырымызды енді жая берсек болады.
Осы қамыр жаю тәсілімен оңай қамыр жаюды үйреніп алсаңыздар болады. Қамырымызды жұқалап жайып алдық. Енді сұйық майымызды, яғни пісте майымызды құйып жағып аламыз. Міне сұйық майымызды барлық жеріне жағып алдық. Енді мен турап қойған петрушкам бар. Соны барлық жеріне салып, қамырымызды орап шығамыз. Міне орап шықтық. Енді видеодағыдай кесіп аламыз. Бұны енді қайнап тұрған қазанымызға салып 20-25 минуттай баяу отта бетін жағып қайнатып аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай тағамымыз дайын болды. Енді бұны дастарханымызға ұсына берсеңіздер болады. Рецепт ұнаған болса менің арнама тіркеліп лайк баса кетіңіздер.